Армысыздар, арнада күндізгі жаңалықтар, студияда Риат Шони. Ауарайының күрт өзгеруі ауыл шаруашылығы құрылымдарының жоспарына әсер етпей қоймайды. Соңғы күндері толассыз жауған қар мен жауын шашын орақ науқанын аяқтауға қол байлау болып тұр. Бидай ылғалдылығы жоғары болғандықтан оны қабылдау мен кептіру кестесінің уақыты да кешеуілдеп жатыр. Өңір басшысы Ерік Сұлтанов Аққайың ауданының элеваторларына барып, атқарылып жатқан жұмыс барысымен танысты. Смирнов элеваторы ауарайының қолайсыздығынан белгіленген 1000 тоннаның орнына 600 тоннағаны өнім қабылдай алады. Жалпынан қабылдау кәсіпорынның сыйымдылығы 100 мың тонна. Алқаптан жеткізілген өнімнің ылғалдылығы 25-31%. Мұнда екі кептіргіш жұмыс істеп тұр. Бірақ оның өзі аздық етуде. То есть мы сейчас здесь прогоняем авторганик, то есть холодный вентилятор, все прогоняем, делаем, приводим кучу зерна и отправляем вот на эту сушилку. И здесь уже на этой сушилке мы уже выводим. У нас сейчас накопление 4000 влажного зерна, свыше 25% влаги. Вот сегодня привезли даже 33% влаги. Надо запускать эту сушилку немедленно. Вот надо принимать сейчас меры. Надо запускать и мы надо 1200-1300 надо делать. Диқандардың қиындық көріп отырғаны жасырын емес. Құрылылар мұндай бидайды қабылдауға арналмағандықтан көбіретте бітеліп қалады. Сәйкесінше ол бидайды қабылдау мен кептіру уақытын тоқтатады. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов диқандармен кездесу барысында қозғалмалы кептіргіш агрегаттарын сатып алуды ұсынды. Сондай-ақ аймақ басшысы өнімді қабылдау мен кептіру барысында басқа да элеваторлардың көмектесе алатындығын жеткізді. Гидрополдағы ТНС элеваторында бос орындар бар. Кептіргіштері де жаңа, қуаттылығы жоғары. Соның көмегіне жүгінулеріңізге болады. Негізі ауыл шаруашылығы қашанда басты назарда, сондықтан қандай да бір сұрақтарыңыз болса, айтыңыздар. Ерік Сұлтанов сырттан тартылған қаражаттың арқасында бой көтеріп жатқан Екі Этаз Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде де болды. Нан қабылдау пунктінің қуаттылығы 30 мың тонна. Жыл соңына дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Қиял астық элеваторлы тәулігіне 1000 тоннаға дейін өнім қабылдауда. Ондағы кептіргіштердің барлығы жұмыс істейді. Бидай ылғалдылығы 25%-дан жоғары. Қазіргі таңда үшінші сұрыпты бидайдың 800 мың тоннасы қырманда жатыр. Жұмысшылар бидайды машиналарға қолмен тиеуде. Принимаем зерно разного качества. Түрлі сападағы бидайды қабылдаймыз. Ылғалдылығы жағынан шектеу жоқ. Екі кептіргіш жұмыс істейді. Жанар жағармай жеткілікті. Бірінші ретте ылғалдылық 30-14%-ға дейін төмендейді. Басқа құрылғылар мұндай көрсеткішке 2-3 рет салғаннан кейін ғана қол жеткізеді. Бидайды кептірмес бұрын оны зертханаға жібереді. Мамандар оның ылғалдылығы мен құрамын анықтайды. Все лето дожди шли. Жаз бойы жауын көп жауды, күзде жаңбырлы болды, сондықтан түскен өнімнің ылғалдылығы жоғары. Кейде арнайы құрылғымен, кейде қолмен іріктейміз. Алдын ала бидайдың сапасын, ылғалдылығын анықтаймыз. Ылғалдылық деңгейі оның сапасына тікелей байланысты. Биылғы жылы өңірімізде 50-ден астам элеватор астық қабылдауға даяр. Жанар жағармай мәселесі жоқ. Қалыптасқан жағдай облыс басшылығының жіті бақылауында.